Сәлеметсіздер ме, 8-ші сынып оқушылары? Біз бүгінгі видеода биология пәнінен 1-90-ға арналған тжб жұмысын орындайтын боламыз. Бірінші тапсырма. Суретте прокариот және эукариот жасушалары берілген. А нұсқасы эукариот жасушасын белгілеңіз дейді. Бұл жерде эукариот жасушасы Б. Эукариот жасушасының прокариот жасушасынан екі ерекшелігін көрсетіңіз дейді. Бірінші ерекшелігі ядросы бар, екінші ерекшелігі хромосома ядрода. Екінші тапсырма. Жануарлар ұлпаларының типтерін көрсетіңіз дейді. А нұсқасы эпителий, жүйке, бұлшығы және дәнекер. 3. Көмірсулар мен липидтер тірі ағзаларының атқаратын негізгі 3 биологиялық қызметін атаңыз дейді. Бірінші қызметі ол энергетикалық қызмет, екінші құрылымдық қызметі, үшінші қорзаты қызметі. Төртінші тапсырма. Көмірсулар ағзада көптеген қызмет атқарады. Берілген тізімнен энергия көзі болып табылатын көмірсуды көрсетіңіз дейді. Глюкоза, яғни А нұсқасы. 5-ші тапсырма. Нәруыз молекулалары өте күрделі болатын амин қышқылдарынан құралған органикалық зат. Олар организмде әртүрлі қызмет атқарады дейді. А тапсырмасы. Химиялық реакциялардың жүруін тездететін нәруізді атаңыз дейді. Ол фермент. Б тапсырмасы. Оттегін тасымалдау қызметін атқаратын нәруізді атаңыз. Ол гемоглобин. 6-ші тапсырма. Суретте балдырлар, мүктер, қырық жапырақ тәріздестер, ашық және жабық тұқымдылар мысалдары берілген. А тапсырмасы. Берілген мысалдардан ашық тұқымды өсімдікті көрсетіңіз дейді. Бұл жерде бізде ашық тұқымды өсімдік ол Д нұсқасында, яғни Д әрпімен белгіленген. Сол сурет. Б тапсырмасы. Ашық тұқымды өсімдіктердің балдырлар, мүктер, қырық жапырақ тәріздестер және жабық тұқымдылармен ұқсастықтарын сипаттаңыз дейді. Олардың ұқсастықтары фотосинтез процесі, гаметофит және спорофит, пластидтер, автотрофтар, өсімдік патшалығы. 7-ші тапсырма. Балдырлар құрылысындағы ерекшелікті атаңыз. Талымның болуы С. 8-ші тапсырма. Қоңыз бен өрмекші төмендегі суретте берілген. Суретте берілген жануарлардың буынаяқтылар немесе хордалыларға жататынын анықтаңыз. Жауабыңызды түсіндіріңіз дейді. Суретте берілген жануар буынаяқтыларға жатады. Себебі аяқтар буынақтардан тұрады. 9-ші тапсырма. Хордалы жануарлардың ерекшеліктерін атаңыз дейді. Олардың ерекшеліктері ішкі қаңқа, омыртқа жотасы, эндоскелет болуында. 10-ші тапсырма. Суретте омыртқасыздар, күйіс қайтаратындар және адам ас қорыту жүйесі берілген. А тапсырмасы. Суреттегі омыртқасыздар, күйіс қайтаратындар және адам ас қорыту жүйесінің құрылысындағы ерекшеліктерді атаңыз дейді. Омыртқасыздардағы ерекшелік шұбалшаң жемсау. Күйіс қайтаратындар 4 камералы, таз, қарын, қатпаршақ, жұмыршақ, ұлта бар. Адам ащы, ішек ұзын. Б тапсырмасы. Көптеген ағзалардың ас қорыту жүйесінде микроағзалар тіршілік етеді. Ас қорыту жүйесіндегі микроағзалардың маңызы қандай дейді. Целлюлоза азықтың қорытылуын қамтамасыз етеді. Витаминдерді синтездейді. 11-ші тапсырма. Омыртқасыз раунд құрт, күйіс қайыратын сиыр. Жануарлар мен адамның ас қорыту жүйесінің құрылысындағы айырмашылықтың себебін түсіндіріңіз. Олардың айырмашылығы қоректік заттары, қорегінің құрамы және қорыту уақытының әртүрлі болуында. 12-ші тапсырма. Тістердің әртүрлі типтері төменде суретте берілген. Суреттен күрек түсі белгіленіз дейді. Суретте күрек түсті тіс ол бірінші суреттегі тіс. Күрек түстің қызметін сипаттаңыз. Күрек түстің қызметі тамақты кесу. 13-ші тапсырма.
Адамда ас қорыту өнімдері ащы ішекте сіңіріледі. Ас қорыту өнімдерін сіңіруде ащы ішектің құрылысы онан атқаратын қызметі қалай байланысқанын сипаттаңыз дейді. Астың көп мөлшерде сіңірілуін қамтамасыз ету үшін ұзын бүрлердің көп болуы, қан тамырларының көп болуы, беттік ауданның ұлғаюы. 14-ші тапсырма. Адам ағзасындағы дәрумендердің маңыздылығын сипаттаңыз. Адам ағзасына дәрумендер өте маңызды. Дәрумендер зат алмасудың бір қалыпты болуын, иммунитеттің мықты болуына және гуморалды реттелуге қатысады. 15-ші тапсырма. Цинк ауруымен ауыратын адам тамағының құрамында қандай дәрумен болуы шарт? Қандай тағамның құрамында көп болады дейді. Цинк ауруы ағзадағы С дәруменнің жетіспеушілігінен туындайды. Цинк ауруымен ауыратын адамның тағамында С дәрумені болуы керек. Ит мұрын, цитрус өнімдері, орамжапырақ, қарақат, сиыр бауыры, бұрыш, аскөк және тағы басқа тағамдардың құрамында болады. Осымен біздің TJB жұмысымыз аяқталды. Каналға тіркеліп, видеоға лайк басып кетіңіздер.